Таң хабардың келесі қонағы әнші әрі боксшы Ибрахим Ескендір және бокстан Қазақстан Республикасының спорт шебері бапкер Жалғас Төкеш. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер студиямызға. Жеңіс құтты болсын, кешегі бірден сол жеңістен бастайық. Әлеуметтік желі ең бастысы солай бастады. Көріп жатырмыз, барлық ақпараттық порталдар осы кешегі жеңіс туралы айтып жатыр. Мәскеуге барып келдіңіздер. Жалпы Мәскеудегі басты мақсат жеңіс болды. Кіммен шықтыңыз? Жеңіс енді көріп отырмыз, айқын басымдықпен өзіңіздің жағыңызға шешілді. Алдымен сол жекпе-жек туралы айтып өтсеңіз, бұл қандай жекпе-жек, қалай жоспарланды? Ассалаумағалейкум, қадірлі қазақ елі, қайырлы таң баршаңызға, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Жеңіс баршамызға ортақ, еліміздің жеңісі. Енді жекпе-жек жайлы менің промоутерім, бауырым, бапкерім Жалғас Төкеш мырза айтсын. Жалғас мырза, ассалаумағалейкум. Кешегі бокс туралы айтып өтсеңіз. Бұл жекпе-жек рейтингі дейді ғой, рейтингі жекпе-жек. Ибрагимнің кәсіпқой мансабындағы үшінші жекпе-жегі болды. Үшінші жекпе-жегі, үшінші жеңісі және үшінші нокауты. Қарсыласы ресейлік Диман Антипов. Кәсіпқой бокста 14 бойдай өткізген. Былай айтқанда тәжірибелім. Бұл жекпе-жекте өте үлкен дайындық болды. Ибрагим оразы ұстаса да, ауызы берік болса да, кішкене қиыншылықтарға қарамай, алдына мақсат қойып, осы жекпе-жекке дайындалды. Күнде жаттығып отырып, кешке әйтеуір инстаграмнан көріп отырып, күнде жаттығын салып отырып, ауыз ашардың алдында дайындалды. Иә, соның бәрі шыдады, дайындалды, алдына мақсат қойды, жауапкершілікті сезінді. Жекпе-жекті біздерде мақсат ертең 7 шілдеде өтетін бокс кешінің алдындағы жекпе-жек керек болды. Астанада болады ғой жекпе-жек. Иә, Бейбіт Шүменов ағамыздың бокс кешінде. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Бар екен. Алло. Сұрақ қойып сүйіп отырған. Қайырлы таң. Алло. Қайырлы таң. Алло. Ассалаумағалейкум, қадірлі. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Таныстырып өтсеңіз өзіңізді, қай өңірден хабарласып тұрсыз, сұрағыңыз болса. Есім Ернұр, Жақсы, Семейден болам. Жақсы, сұрақ. На Ибрагим бауырымызға сұрақ қойғанда сұрақ тілек бәрісіге. Жарайды. Боксты көріп жатырмыз, қуанып жатырмыз. Енді Ибрагимге сұрақ, бұл бокста қалай кетіп қалдың? Ән шерін ғой. Сосын қазір енді әшкімді қойдық па, бокспен айналысып қалғанды? Жақсы. Үлкен рахмет. Күнде ойлатып сұрақ. Үйреніп қалдық енді. Алдында мен негізі қысқаша айта кетейін, 2001-2007 жылдар аралығында қазақстанның үш дүркін чемпионы Аманжол Бақаев деген білікті бапкердің шәкіртімін. Аманжол ағаның қолында айналыстым. Одан кейін енді ата-анамыз қарсы болды кішкене. Одан кейін бокстан кішкене алшақтап барып, қайтадан мінекей боксқа оралдық. Енді мен боксшы болып жүріп, кейін өнерге кеткен кезде бокстағы жолдасымыз, достарымыз бәрі күлетін, біздің боксшы бауырымыз әнші болып кетті деп. Енді ағай мына жақта әнші боламыз, боксшы болып кетті деп. Сондықтан бұның бәрі заңды сұрақтар. Енді қазақта айтады ғой, бізде өзі сері елдің ұрпағымыз, жан жақта жігітке жетін өнер аздық етпейді. Біз енді бокстан өнерден кетіп қалдық деген сөз емес. Алла амандығын берсе, ол өнер әлемінде де үлкен-үлкен жоспарларымыз бар. Қалай дегенде де өнері болсын, қызметі болсын, спорты болсын, бұл жерде басты мақсат ұлттың мүддесі, ұлттың жастардың рухын көтеру. Жастардың рухын көтеру ең бастысы. 7 шілде кіммен шығасыз? Қарсылас анықталды ма, әлі анықталған жоқ па? Анықталды. Қырғызстандық боксшы. Аты жөн ертең жекпе-жек жақындаған кезде жарайлайтын боламыз. Енді Ибрагим Ескендір көпшілік айтады, осы бокста кеткеннен кейін кәдімгі қарқын жоғары, ары қарай осы белдеулерге байланысты күресіп кете ма деп жатыр белдеулерге. Сондай мақсат бар ма, әлде ең бастысы өзіңіз айтпақшы, басты мақсат сол қазақ жастарының рухын көтеру ма? Анау Лас Вегасқа бару ар жағында, Нью Йорк Мэдисон Сквер Гарден жақта көріп қаламыз ба? Бәрі алланың қолында, бірақ біздің негізгі мақсатымыз сол бір белдікке дейін жету. Ары қарай кейін көреміз, деңгейімізге, сол кездегі формамызға қатысты. Негізі өткен жолда сұхбаттасып жатыр еді, осы Ибрагим Ескендірді әншілігінде білеміз, енді боксшы ретінде де қырынын білеміз ғой. Одан бөлек тағы да бір бар, ол кәдімгі саяси қызметте жұмыс істеп жүрген азаматқа, ол жағы қалай болды? Жұмысты да тастап кетті ме? Жоқ, жұмысты тастаған жоқпын. Енді
жастар саясатында жұмыс жасаймыз. Одан бөлек енді Еуразиялық университетінде мәдениеттану мамандығы бойынша докторантурада оқимын. Жан жақтыкі бәрін өзгеріп жатыр негізі. Енді қарап отырсаңыздар, мақсаты айқын енді. Алла амандығын берсін, қазіргі күні бәріне үлгеріп жатырмыз. Жаласымызда енді Ибрагим Ескендірден болашақта қандай нәтижелер күтесіз, жоспарларыңыз қандай, бір стратегия бар шығар? Иә, алдыға қойған мақсаттарымыз бар. Құдай қаласа, әр нәрсе өз орнымен келе жатыр, жайлап жоспар бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Ибрагимнен жаңағы өзіңіз айтпақшы, белбеу деп жатырсыз ғой. Мен бокста келгеннен кейін құрғанда бір белбеу алу керек қой. Енді сондай сенім бар. Біз сенеміз команда, яғни алла қаласа сол бағытта жұмыс жасаймыз. Хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен, күтіп қалыпты желіде. Қайырлы таң. Көрейік, қайырлы таң. Сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба? Есіміңіз қай жақтан хабарласып тұрсыз? Алла аман, Алла қаласа енді біз қазақтың балдарымыз ғой, бізде қайсарлық бар, бізде намыс бар. Ең басты жақсы дайындықпен жоспарлы түрде қалай биік белесті бағындыруға барымыз саламыз. Рахмет. Жақсы, енді кейде осыны кейбір көрермендер әртүрлі ғой, сұрақтарды әртүрлі. Мысалы біреулер бокс пен әншілікті қалай алып жүрсе, екінші көрермендеріңіз бар енді қазір. Көрермендер енді өте қызық қой. Осы қаржыны бокстан көп таба ма, әлде әншіліктен көп таба ма дейді Ибрагим Ескендір. Енді шыны керек бұл боксқа. Бұл боксқа. Боксшыларды естіп жатамыз ғой кеше, мысалы Головкин 40% алып жатыр дегенше. Енді үш жекпе-жек өткіздік жаңағыдай. Ондай мықты қаражат табу үшін мықты белдіктің иегері болу керек. Өйткені бойға шығар кезде рейтингің жоғары болу керек. Атақ даңқыңа қарайды ол жерде де. Ана әншілер, қымбат әншілердің гонорары сияқты ол жерде де дәл сондай. Бірақ енді уақытымен келеміз бәріне. Ибрагим Ескендір сахнаға шығар кезде хабарлаған кезде әнші, боксшы деп жатса қалай екен өзі? Әлі әнші деп шақырған дұрыс па сахнаға? Жоқ, әнші, боксшы дегендер болды. Жақсы, енді біз Ибрагим Ескендірде міндетті түрде болашақта 7-ші шілде өтетін жекпе-жегінде сәттілік тілейміз, жеңіс тілейміз. Бар ақпараттарды алдық, тамаша бір ән күтеміз қазір. Және бүгінгі біздің викториналық сұрақтың жауабын дәл тапқан біздің тамаша өзіміздің көрерменіміз бар, Ұлбала деген Астана қаласынан. Сізді құттықтаймыз, сіз арнайы біздің хабардың эмблемасы белгіленген сыйлықты алатын боласыз. Құттықтаймыз. Біздің студиямызға хабарласыңыздар, редакторымен байланысқа шығып сыйлығыңызды алып кетіңіз. Ал қандай ән? Кеше Мәскеуде жеңісімізді ана тіліміздің мәртебесіне арнап менің тілім атты бір жаңа әнмен шыққан болатынбыз. Енді мінекей хабар арнасында сол әннің тұсауын кестік деп отырмыз. Одан кейін енді мінекей бірінші болып сіздер халықпен осы алтын көпір болып байланысқа шығарып отырсыздар. Хабар арнасына үлкен алғысымызды айтып, сол әннің тұсауын кестік. Жақсы. Ал біз көрермендерімізбен осы жерден қоштасамыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Ертең жолыққанша әдемі ән кезек. Ал бәрекет. Сол кезде хабар арнасында. Қайғымның
сырым ай батты. Құланбайтын тайғақтан тіліп түсіп алмастан құтқарадың қай.